Ақтөбеде салынып жатқан туберкулез диспансерінің құрылысы аяқсыз қалды. 300 орындық ауруханаға қазынадан 499 миллион теңге жұмсалған. Бірақ нысан құрылысы 5 жылдан бері тоқтап тұр. Жобаның жалпы құны 12 миллиард теңге. Ғимарат құрылысы 2016 жылы басталған, екі қабатты салынып, шатыры жартылай жабылған күйі тоқтап қалған. Сол уақыт аралығында құрылыс материалдарда екі есе қымбаттап, нысанның бастапқы құнынан бағасы өзгеріп шыға келіпті. Оған қоса өңірде туберкулезге шалдығушылардың саны 22 есе азайған соң, тағы бір ауруханаға қажеттілік болмаған. Құрылыстың қазіргі таңда туберкулезге қарсы диспансердің ондай қажеттілігі болмай тұр. Ол қараусыз емес, ол консервация этапында қазір тұр. Келесі енді алдағы уақытта мүмкін инфекциялық стационар болады, бір үлкен клиника ашылады деген ойдамыз. Бұл сұрақ қазір қарастырылып жатыр.